Енді біз үшін дәл қазір аса маңызды іске келсек, Украинадағы азаматтарымызды алып келуге. Аида Қыдырбай есімді Қазақстан азаматы 10 жылдан бері Украинада тұрады. Сол жақта тұрмыс құрған, журналистика саласында жұмыс істейді. Әскери операция басталмас бұрын, соғыс басталмас бұрын, жұмыс бабымен Европаға жол жүріп, енді отбасымен қауышалмай отыр. Бізге кеше берген сұхбатында былай деді. Алайда түннен бері Украинадағы қазақстандықтарды эвакуациялауда бірқатар проблемалар туындап жатыр. Қазір Польша мен арадағы шекарада 1 миллионнан астам адам кезекте тұр. Біздің сол жақтағы елшілік қызметкерлері осылай хабарлаған. Сыртқы істер министрлігі жасыл дәліз ұйымдастырып, азаматтарымызды Польша арқылы шығарып алуды кеше бастаған еді. Қазақстанның Польшадағы консулы біздің азаматтарымызды шекарадан өтуін қамтамасыз ету үшін Польша тарапынан Карчова-Краковец өткізу пунктінде күтіп тұр. Эйр Астананың ұшағы Атырау қаласының әуежайында тұр. Азаматтарды толығымен Катовица қаласының әуежайынан алып кетуге дайын деген белгіні күтіп отыр. Дегенмен, Украина мен Польша арасындағы шекарадан Қазақстан азаматтары отырған бір автобус қана өтіп үлгерген. Тағы екеуі кеденде кезекте тұр. Бірақ өткен түнде ол жақта айғай шу шығып, шекара тағы уақытша жабылған. Себебін Украинадағы елшіміз Дархан Калетаев былай түсіндірді. Қазір біз автобус екеуі жақындап қалды деді. Екеуі бәрі сол границамен кетіп отыр ғой. Дипломатический мәселелер бәрі өте берген границада ана жерде. Содан кейін бұл жақта халық сондай ғой, кетіп тұрған бәрі возмущаться етіп границаны жауып тастаған кәдімгідей. Бәрі ол жерде не басталған кәдімгі бунт басталған ғой енді. Бәрін тоқтатып. Содан ана біздің үшінші автобус кеш шыққан. Ол вообще границаға жақындатпай тоқтатып тастаған оны. Сонымен бірге көмек сұраған 600-ге жуық адамнан бөлек, өздерінің Украинада екенін хабарламаған, эвакуациялауды сұрамаған азаматтарымыздың да анықтала бастағанын айтты. Әлеуметтік желіде парақшаларда бәріне осындай форма жібердік, осын толтырыңдар кетем деген адамдар деп. Сол форманы толтырған 600-ге жақын адам бар. Бірақ қазір сол форманы толтырмаған атыс басталғаннан кейін, жағдай күрделі болғаны басталғаннан кейін қайтамыз деп жаңа ғана шешім қабылдап жатқан азаматтар бар. Солар шығып жатыр енді қазір. Украинаның шығыс аймақтарындағы қалалардан азаматтарды шығарып алу тіпті мүмкін болмай тұр. Бірден екіден былай ана қалаларда қалып қалған азаматтар бар. Мысалы Сумма деген қала ең бір жағдайы қазір күрделі болып тұрған қаланың бірі. Кәдімгідей көшенің ішінде соғыс болып отыр, сонда бір студентіміз қалып қалды. Соны қалай алатынымызды білмей отырмыз. Біз Аидамен күні бойы байланысуға тырыстық, алайда мүмкіндігі болмай жатыр деп ойлаймыз, жауап бермеді. Отбасымен, кішкентай қызымен қауышты ма жоқ па белгісіз. Дегенмен қызын құшағына алады деп сенеміз. Айтпақшы, Украинадан шыға алмай қалған қазақстандық 50 жүк көлігі жүргізушісі қай жерде тұрғандарын айтып, Атамекен ұлттық палатасына жіберген. Олар жүк толы көліктерін тастап, ұшып кете алмайды.